Ер есімі ел есінде. Арыс қаласындағы төтенше жағдай кезінде жанқиярлық ерлік көрсетіп қаза тапқан 44-859 әскери бөлімінің екі бірдей қызметкерінің рухына тағзым жасалды. Апта соңында әскери орынға арнайы келген Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев өз қызметін абыроймен атқарған азаматтардың отбасына екінші дәрежелі айбын орденін табыс етті. Ерлік елдің қасиеті, жүректілік жігіттің қасиеті. Сапқа тізілген сарбаздар Арыс қаласындағы төтенше жағдай кезінде антына адал, сертіне берік қызмет атқарып, өзгенің өмірі үшін өз басын қатерге тіккен әріптестерін бір минут үнсіздікпен еске алды. Осы ретте кеуделерін күйініш кернеп, көздеріне қимастық жасын алған ата-аналарға Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі көңіл айтып сабырға шақырды. Қазақстан Республикасының президенті, қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Арыстағы жағдай 24 маусым күні бәрімізге қатерлі сын болды. Біз осы сыннан абыроймен өттік деп атап өтті. Әскери қызметшінің қызметі де өмірі де белгілі тәуекелмен қауіп-қатермен байланысты. Осы оқ-дәрілер арсеналында қызмет өтіп жатқан сарбаздар мен офицерлер отанның бұйрығы бойынша өздерінің ел алдындағы міндетін абыроймен орындап жүрді. Оқиғаның алғашқы сәтінен бастап аға сержант Бауыржан Әлімбеков пен сержант Әбдіқұл Ахметов ерлік танытып, қызмет орнында артық демі қалғанша өртке қарсы күресіп, өз әскери борышын орындау кезінде қаза тапты. Еліміздің нағыз патриот ұлдарын тәрбиелеген ата-аналарға ерекше алғыс білдіремін. Олар өскелең ұрпақ үшін үлгі өнеге болып табылады. Осы әскери қызметшілер ардақты әке, өнегелі ұл ретінде жауапты сәтте жанқиярлық пен ерлік жасады. Сіздерге тағзым етіп алғысымды білдіремін. Марқұмдардың жарқын бейнесі біздің есімізде мәңгі сақталады. Осы сәтте Бауыржан Әлімбектің және Әбдіқұл Ахметовтің жанқиярлық еңбектері ескеріліп, екінші дәрежелі айбын ордені табыс етілді. Отан үшін отқа түскен азаматтардың өмір баянына тоқталсақ, 1986 жылы туылған Әлімбек Бауыржан әскери салада 10 жылға жуық қызмет атқарып, аға сержант шеніне дейін жеткен. Спортты жаны сүйетін азаматтың бүгінде артында бір қыз, үш ұлы қалды. Ал жанар жасқа толған ананың бұл жалғыз ұлы екен. 2019 жылы 24 июнь күні бұл Арыс қаласына түскен үлкен нәубет болды. Барлығымызда жыладық, еңредік, қаштық, соғыстан қашқандай болып. Бірақтан сол нәрсе менің жеке басыма, жанұяма әкелген үлкен қайғы болды. Мен өмірдегі жалғыз балам, тіреушім, арқа сүйерім, отанымның егесі, немерелерімнің әкесі, келінімнің жұбайы, Бауыржан баламнан айырылдым. Ол өте арманшыл, үміті күшті, алға деген мақсаты күшті еді. Бірақ Алланың ісі осындай жағдайға душар болдық. Бауыржан қойылған тапсырманы дер кезінде және сапалы орындайтын жігіт еді. Бауыржан өзі спортты жақсы көреді, оның ішінде футболды жақсы ойнайтын еді. Бауыржанымыздан енді айырылдық. Не дейміз? Бүкіл әлемге, оның ішінде елім Қазақстаныма тыныштық тілеймін. Ондай жағдай енді қайталанбайды. Сонымен қатар оқ-дәрі қауіпсіздігін қамтамасыз ететін 44-859 әскери бөлімінде 6 жыл қызмет еткен Әбдіқұл Ахметовтың артында анасы мен жары және бір жарым жастағы қызы қалған. Қимастықпен еске алған жары Әбдіқұл Нұрланұлын еңбекті және отанын сүйетін азамат еді дейді. Осы отбасынан да биік көретін, осы елімді қорғаймын деп жақсы қызметте болды. Қарулас достарының барлығы сыйлайтын азамат еді. Анамыздың бір ұлы 10 балаға татитын болса, кешегі жағдайда 100 солдатқа татитындай ерлік көрсетті. Енді мен айталам, бағым жанған қызымын деп. Ондай ер азамат бұл дүниеде енді жоқ. Сондай алтын адам болатын. Енді арман мақсаттары өте көп, өте қатты жақсы көретін. Осы қызымен бірге өлең айтып, видеоларға түсіп, қызын ойнатқанды, қыдыртқанды жақсы көретін, еш жерден қалдырмайтын. Не деймін, өзінің жұмысына адал, тәртіпті,
дене шынықтыру жағынан өте жақсы тұғын, футбол сүйетін өзі. Бұйрықтарды уақытылы орындап, өзін жақсы жағынан көрсете білді. Қатарда жауынгер болып осы күнге дейін бөлімше командирге дейін өсіп, сержант лауазымына шейін жеткен. Ерлік елге мұра, ұрпаққа үлгі. Жиын соңында қорғаныс министрі азаматтардың артында қалған ұрпақтарына әрқашан қолдау көрсететін және болашақта әке жолын жалғауда арман еткен ұлдарын әскери оқу орындарына сынақсыз қабылдайтын жеткізді. Қаншама жанды қайғыға салған оқиғада аяулы әкесінен, абзал ұлынан, асыл жарынан айырылған отбасыға біз де қайғыра көңіл айтамыз. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.